Сәлеметсіздер ме, көрермен? Сіздермен бірге сөз түзер айдары. Орыс тіліндегі уже сөзі қазақ тіліне контекстке байланысты әртүрлі аударылады. Онда осыдан кейін уже сөзін қосып сөйлемеңіз. Көктем келген жоқ, бірақ уже қар еріп жатыр деп айтамыз. Дұрысы, көктем келген жоқ, бірақ әлден қар еріп жатыр. Уже қыс сезіліп тұр. Дұрысы, қазірдің өзінде қыс сезіліп тұр. Ол уже есейген. Ол әлде қашан есейген. Қойды көмекші етістік арқылы уже кеш батты деп айтамыз. Дұрысы, кеш батып қойды. Уже келдің бе? Келіп қойдың ба? Және қалды көмекші етістік арқылы жасалады. Уже түн болды. Дұрысы, түн болып қалды. Ол уже өсті. Ол өсіп қалды. Тіліміздің тазалығын сақтайық. Келесі кездескенше сау болыңыздар.